Жалған идеалды насихаттайтын батыс мәдениеті жастар тәрбиесіне кері әсер етуде. Бұл Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Тұрғын Сыздықовтың тұғырнамасында басымдық берілген мәселелердің бірі. Кандидаттың Ақтөбе, Тараз қалаларындағы сайлауалды штабтары үгіт насихат жұмыстарын жүргізуде белсенділік танытып, Сыздықовтың тұғырнамасымен халықты тереңірек таныстыруда. Кандидат Сыздықовтың Жамбыл облыстық сайлауалды штабында 11 адам жұмыс істейді. Сонымен қатар үгіт насихат шараларын ұйымдастырып, парақшаларды тарататын 150 сенімді өкілі бар. Қалада үміткердің үгіт насихат материалдарын ілу үшін 13 шағын ауданда 30 стенд қойылған. Бүгінге дейін штабтың мүшелері 3000-нан астам үгіт насихат парақшыларын таратылды. Жоспарымыз өте тығыз. 10 ауданмен кездесуді жоспарладық. Кандидатов президенті. Біздің мақсатымыз Тұрғын Сыздықовтың тұғырнамасының негізгі өзегі саналатын маркстік лениндік идеялармен халықты таныстыру. Сонымен қатар батыстың тез арада дайындалатын тағамдары адамзат денсаулығына зиянды екендігін айту. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Тұрғын Сыздықов жалған идеалды насихаттайтын батыс мәдениеті жастар тәрбиесіне кері әсер етіп жатқандығын айтып дабыл қағуда. Және батыс фильмдері озбырлық пен зорлық-зомбылықты насихаттайтынды дегенді ұстанымда. Кандидаттың тап осы мәселелер қамтылған тұғырнамасын сенімді өкілдер халыққа жеткізуде. Тұрғын Сыздықовтың Ақтөбе облыстық сайлауалды штабында 21 сенімді өкілі жұмыс істейді. Сондай-ақ өңірде Қазақстан коммунистік халық партиясының 5000 мүшесі бар. Олар насихат материалдарын таратып, партия газетін халыққа үлестіруде. Интернет желісі арқылы көптеген жұмыстар жүргізуімізге болады. Сол интернет желілер арқылы күнделікті агитация жүргізіп отырамын. Үгіт насихат барысында батысқа еліктеуді тоқтату қажеттігін, жастар дәстүрлі құндылықтар мен қоғамдық идеяларды танып өскенде ғана батыстық мәдениеттің ықпалынан құтылатындығымызды көпшілікке жеткізудеміз. Сонымен қатар Тұрғын Сыздықовтың тұғырнамасында отанды сүю, отбасылық құндылықтарды бағалау, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету, ата дәстүрді қастерлеу батыс жастарына мүлде жат ұғым, ал оларға еліктеу өз өзіңді жоғалтумен тең екендігі айтылады. Үгіт насихат тобы осыны жастарға жеткізу жолында жұмыс істеуде. Айбар Төлжанұлы, ұлттық арна.